келген ұлттық бірыңғай тестілеуде 1051 сұраққа талдайтын боламыз. Сонымен дайын болсаңдар, кеттік. Бірінші сұрақ бізде айтады: температураны 30 градустан 60 градус Цельсияға көтерген кездегі температуралық коэффициент бізде гамма, иә? Температуралық коэффициент 2 болғандағы реакция жылдамдығының артуы дейді. Енді бізде Ван Гогтың ережесі бар, иә? Температураны әрбір 10 градусқа көтерген кезде оның жылдамдығы 2-4 есе артады деген. И осы жерде осында формула бар. Вт2 бөлінген Вт1 жылдамдыққа байланысты. Гамма, яғни температуралық коэффициент, ол бізде Т2 минус Т1, яғни температуралар, иә, осыны бөлген 10-ға. Осындай бізде формула бар. Бұл формуланы мен былай белгілеп қояйын. Енді осы формула бойынша есептейміз. Бізде температура жылдамдығы тұра берсін, Вт2 бөлінген Вт1 деп. Температуралық коэффициент бізде гамма 2-ге тең. 2-нің Т2 дегеніміз 60 градус Цельсия, азайтылған 30 бөлінген 10-ға. Бұл 2-нің 3 дәрежесі тең 8-ге. Яғни температураны 30 градустан 60 градусқа көтергенде реакция жылдамдығы 8 есе артады. Келесі сұрақ. Ионды кристалдық тор түйіндерінде орналасады. Кеше ғана өттік, иә? Ол жерде бізде иондар орналасады. Иондық кристалдық тор түйіндерінде. Яғни кеше жаздық, иә, мынандай куб болатын болса, сол жерде плюс-минус, плюс-минус деп натрий хлоридінікі мысалы ретінде жаздық, иә? Осылай несе орналасады. Плюс пен минус бір-бірімен кезектесіп алмаса. Яғни аниондар мен катиондар орналасады. Енді келесі сұрақ: асқазандағы зиянды заттарды жоятын дәрі. Ол бізде карбален болады. Карбален дегеніміз бізде активированный уголь деп айтады ғой, белсендірілген көмір, иә? Соның атауы карбален деген. Яғни асқазандағы өзінің адсорбциялық қасиетіне байланысты зиянды заттардың барлығын өзінің бойына тартып алады. Сол нәрсе, сол қасиетіне байланысты оны жандай отравление болған жағдайда сондай кезде пайдаланады, иә? Келесі сұрақ. Екідайлы қосылыстар түзеді дейді. Екідайлы қосылыс ол бізде берилли. Біз металдар мен бейметалдарды өткен кезде айтқанбыз, иә? Берилліден астатқа дейін диагональ жүргізіп, берилліден мына жақ бөлікте астат, иә? Астатқа дейін диагональ жүргізген кезде соның бойындағылар бізде екідайлы қасиет көрсетеді деп айтқанбыз. Яғни берилліден өзі бұл бізде екідайлы қасиет көрсетеді. Келесі: крахмалдан алынатын дисахарид дейді. Ол бізде мальтоза. Крахмалдан ең жаңада дисахарид, ол бізде мальтоза алынады. Ал моносахарид деп келетін болса, ол бізде арғыртай глюкоза алынады. Яғни, нау, неден? Мальтозадан арғыртай бізде глюкоза гидролизі нәтижесінде 2 молекула глюкоза алынады. Келесі: амин қышқылы дейді. Амин қышқылы ол бізде, бұл жерде лейцин болады. Енді басқалары қарайық. Пропил амин. Бұл бізде амин деген атаулар тек қана аминдерге тән, амин қышқылына тән деп шатастырып қалмаңдар. Одан кейін метиламин де, бұл бізде амин. Анилин, ол бізде бензол сақинасы бар сондай не, иә? Тоже аминдердің қатарына жатады. Глицерин ол бізде үш атомды спирт. Келесі: құрамында 22 атом сутек бар алканның салыстырмалы молекулалық массасы дейді. Алканның жалпы формуласы CnH2n плюс 2, иә? 22 атом сутек бар болатын болса, мына недегі 2 сутек бар азайта тұратын болсақ, онда бізде 2n болып тұр, яғни біздегі C10 22-ге бөлетін болса, сонда бізде формуласы C10 H22, иә, деканның формуласы болады. Енді осының малярлық массасын табатын болсақ, 12 көбейтілген 10 қосылған 22 тең 142 грамм моль молекулалық массасы. Ал МР-і тоже жай ғана 142-ге тең. Жақсы, бұл сұрақ оңай болса, онда келесі сұраққа көшейік. Біздегі келесі сұрақ айтады: азот бойынша тығыздығы 1/7-ге тең алканның формуласы дейді. Енді бізде салыстырмалы тығыздықтың
формуласы бар, яғни бұл жерде бірінші заттың молекулалық массасының екінші заттың молекулалық массасына қатынасы дейді. Азот бойынша деген сөз, демек, мына жерде азоттың молекулалық массасын жазамыз деген сөз. Енді M1, яғни бірінші заттың молекулалық массасын тапсақ, ол D көбейтілген M2 тең болады ол бізде 1/7-ні көбейтеміз. M2 бізде азоттың молекулалық массасы, яғни N2-нің молекулалық массасы, ол бізде 28-ге тең, иә? Ол бізде тең болады 30-ға. Енді азот бойынша осындай алкан, яғни алканның формуласын табу керек біз. Енді алканның жалпы формуласы CNH екен, мынау алдыңғы есепте пайдаланғанымызда, иә? Енді жазайық. 12 көбейтілген N деп жазамыз. Яғни көміртектің салыстырмалатындық массасы 12 болғандықтан 12N. Қосылған сутектікі 1 болғандықтан ода өзгермейді, бәрібір 2N қосылған 2 тең болады 30-ға. Деп затты табайық. 14N тең болады 28-ге. N тең болады бізде 2-ге. Яғни алканның формуласы бізде C2H6 болады екен. C2H6 деген ол бізде этан. 8-ші сұрақ кетті. 9-ші сұрақ. Ауа бойынша салыстырмалы тығыздығы 1/93-ге тең, цикл алканның формуласы дәл осындай. Бұны мен есептеп болғанша өздерің есептесеңдер болады. Көріп отырған уақытта. Енді ауа бойынша деген ауаның салыстырмалы тығыздығы ол бізде өзі 29-ға тең. Енді цикл алканның молекулалық массасын табайық. 29 көбейтілген 1/93. Мынау ауа деп қояйын, Д ауанікі деп. Енді 29-ды 1/93-ке көбейтсек, бізде шамамен болады 56. Заттың молекулалық массасы 56 грамм мол екен. Енді цикл алканның жалпы формуласын жазып қояйын. CnH2n. Енді біздегі келесісі 12N, 12 көбейтілген N, қосылған жай ғана 2N болады, тең болады 56. N бұл жерде бізде 4-ке тең болады. Енді N тең 4-ке болатын болса, заттың формуласы C4H8-ге тең болады. C4H8 де циклобутан, ия. Келесі. Табиғатта магний маңызды минералдардың магнезит, доломит, карнодиттің құрамына кіреді дейді. Сәйкес формулалар қатар дейді. Магнезит деген ол бізде магний карбонаты. Доломит ол магний мен кальцийдің карбонаты. А карнодит ол бізде осы калий мен магнийдің хлоридтерінен тұратын олардың кристаллогидраты, яғни құрамында су бар. Демек бізде бұл жауап А жауабы болады екен. Бұл біз енді минералдардың формуларын білуімізге байланысты. Ядросында нейтроны көп элемент атомы. Енді мына жерден қарайық, қайсының салыстырмалы атомдық массасы үлкен, соның несі бізде нейтрон саны да көп болады. Енді қарайық мына жерде 35-те 5, ал ретік номері 17, иә, фордікі. Сол секілді калийдікі 19-29 деп, 20 нейтрон деп келетін болса, ең үлкені ол бізде аргон болады. Аргондікін жазайық. Аргон. Аргон бізде нешінші элемент? Ол бізде 18-ші элемент. 40. 18 протоны бар. 40-тан 18-ді алатын болсам 22. 22 нейтроны бар. Және 18 электроны бар, ия. Так, аргон бізде 18-ші элемент. Келесі. Ас тұзының формуласы және құрамындағы металдың массалық үлесі. Ас тұзы бәрімізге белгілі, натрий хлориді, ия. Құрамындағы металдың массалық үлесі деген ол массалық үлес натрийдікін сұрап тұр. Ол деген сөз бізде массасы жағы, натрийдің
салыстырма атом массасына аэр натрий бөлінген эмер заттыкы, яғни натрий хлоридтікіне қатынасы көбейтілген 100%. Натрийдің алдында ешқандай коэффициент не жоқ, индекс жоқ, ешқандай ештеңе жазбаймыз. Яғни 23 бөлінген 58,5 көбейтілген 100% тең 39,3% болады. Келесі, пропан-альдың классаралық изомері. Классаралық деген сөз, яғни формуласы бір, және біздегі басқа жандай, мысалға, альдегид тобына классаралық изомер бізде кетон топтары болады. Немесе спирттер мен жай эфирлер бір-біріне классаралық изомер болады. Я? Енді бұл жерден қарайық, пропан-альдікі ацетон классаралық изомер. Үш көміртек және оттек болады. CH3. Енді бұл бізде ацетон. Кәдімгі өзіміз тұрмыста көреміз, қыздар көбінесе жандай түрлі лак, сондай бояуларды ерітуге пайдаланады ацетонды. Ал пропан-аль, ол бізде 1, 2, 3, 3-ші көміртектен бізде карбонил тобы бар. H3, CH2. Екесінің жалпы формулаларын қарап көрейік. 1, 2, 3, CH3. Сутек 6, H6, O. Екінші, ацетондық, я? CH, H6, O. Пропан-альдікін санап көрейік. 1, 2, 3, 12-де дәл сондай CH3. H3, 2, 5, 6, H6, және бір оттегі бар, CH, H6, O. Жалпы екеуінде молекулал формулары бірдей, ал құрылымдық формулары әртүрлі, я? Бұл пропан-аль мен ацетон өзірі классаралық изомер болады. Келесі, теориялық мүмкіндікпен салыстырғандағы шығымы 70% болатын болса, 4 литр этаннан түзілетін этиленнің көлемі дейді. Дәл біздегі C2, H6 кеше өткен тақырыптағы бойынша, C2, H4 бізде этилен және сутек газы бөлінеді. Енді 4 литр этан на жерде 22,4. На жерде көлем 22,4. Пропорция құрмая, теңдеуге қарап айта салуға болады. Екеуінің алдындағы коэффициенттері бірдей болып тұр. Екеуі де газ. Демек, 4 литр этаннан 4 литр бізде этилен түзілу керек. Міндетті түрде ол пропорция құрмай, түріне қарап газдарға қатысты айта аламыз, иә? Газдардың көлемдік қатынасы бойынша. Енді 4 литр. Енді практикалық көлемді табу үшін ол теориялық көлемді шығымға не істейміз? Көбейтіп 100%-ға бөлеміз. Немесе шығымды пайызынан құтылып, бірден былай жазсақ болады. Бұл теориялық көбейтілген шығым. Ол пайызынан құтыла салатын болсақ, ол бізде 4 көбейтілген 0,7, ол бізде болады 2,8 литр. 2,8 литр ондай жауап бізде бар. Келесі сұрақ. Қорғасын нитраты арқылы көлемі қалыпты жағдайда 11,2 литр күкірт сутек газын өткізгенде түзілген тұнбаның массасы. Бірінші жағдайда қорғасын 2 валент болғанда нитраты деді. Плюмбум NO3-2 қосылған күкірт сутек газын жіберген. Бізде осы кезде қорғасын сульфиді деген қара түсті тұмбайы, қара деп қояйын, қара түсті тұмба түзіледі. Және біздегі HNO3 түзілеткен, теңесті. Енді қарайық, осы жердегі дейді 11,2 литр күкірт сутек газын өткізген, демек ол бізде қалыпты жағдайда 22,4 литр моль. Енді түзілген тұмба дейді, тұмбаның массасы және бұныкі 239 грамм моль молекулалық массасы. Пропорция бойынша М тең 11,2 көбейтілген 239 бөлінген 22,4.
Тең болады 119,5 грамм болады екен. Ол бізде ар жауабына сәйкес келіп тұр. Жай ғана реакция теңдеуінде бір ғана пропорциямен шығатын есеп, есептің типі бойынша. Келесі 16-шы есеп. 0,8 грамм натрий гидроксиді мен фосфор қышқылы әрекеттескенде нәтижесінде гидрофосфат түзілген. Натрий мен фосфор қышқылы әрекеттесіп, нәтижесінде гидрофосфат түзілген. Демек, натрий 2 H4 деген қышқылдық тұз түзілген екен. Және бізде натрий гидроксиді. Натрий гидроксиді мен фосфор қышқылы әрекеттескенде және бізде су бөлінеді. Әрекеттескенде гидрофосфат түзілу үшін массалық үлесі 40% болатын, тығыздығы 1,25 грамм миллилитр фосфор қышқылы ерітіндісінің көлемі. Енді реакцияны ең бірінші теңестіріп алайық теңдеуді. Реакция теңдеуін теңестірдік. Натрийдің алдына 2 қойсам, де болады, былай судың алдына да 2 қоямын. Енді 0,8 грамм натрий гидроксиді, бұныкі 40 грамм моль молекулалық массасы, және осы жағдайда фосфор қышқылының кіретін масса 98 грамм моль. Ең бірінші массасын тауып алайық, көлемді табу үшін. Бұл бізде фосфор қышқылының андай ерітіндісі берілген ғой. Ерітіндісі берілген. Сол мына ерітіндіде массасында мына жерде H3PO4 еріп жүр. Ну, бір тұнба болып сияқты қылып мен қазір көрсетіп қояйын, бірақ шын мәнінде тұнба емес қой, ол әр жерінде былай еріп жүреді, иә. Ары қаратай мына жақ бөлігінде бізде су бар. Су бар. Енді сонда бізде мынау ғана әрекеттескен, біз мына ерітіндінің көлемін табу керекпіз ғой сонда. Енді ары қаратай жазатын болсақ, бірінші массасын тауып алайық. 98 көбейтілген 0,8, мына жерде 2-ге көбейтеміз, 2 көбейтілген 40-қа. Тең болады 0,98 грамм. Енді ары қаратай 0,98 грамм, ол мына жердегі 40% ғана. Массалық үлес деген мына жердегі 40% мына H3PO4, ол бізде 0,98 грамм болады екен. Ал бізге 100% табу керек. Масса ерітінді H3PO4-тен. Мына таза H3PO4-тің массасы болған, енді мен ерітіндінікі табу аламын. 0,98, енді мына 40% болатын болса, бізге үлкенірек несін табу керекпіз ғой. Яғни ерітіндінің массасы бізде таза заттың массасынан үлкен болады, иә. Енді оны көбейтіп 40%-ға, ой, көбейтіп 100%-ға бөлеміз 40%-ға деп пропорция құрып есептеуімізге болады. Не болмаса жай ғана былай 0,14-ке бөліп жерсек болады. 0,14-ке бөліп жіберетін болсақ, қазір мен есептеп қойғаным болған 2,145 грамм болады екен. Енді В ерітінді H3PO4. Ол деген сөз бізде масса ерітіндінің тығыздығына қатынасына тең болады. Ол бізде 2,145 граммның 1,25 грамм миллилитрге қатынасына. Ол бізде болады 1,96 миллилитр. Демек, мына ерітіндінің көлемі бізде жалпы көлемі 1,96 болған екен. Сол 1,96 миллилитр ерітіндінің ішінде 0,98 грамм бізде H3PO4 бар екен. Так, келесі есеп, 17-ші есеп. Бізде былай дейді, мыс пен концентрлі азот қышқылының әрекеттесуі нәтижесінде қалыпты жағдайда газ түзілген болса, тотықсыздандырғыштың массасы дейді. Тотықтырғыштар мен тотықсыздандырғыштар тағы да өттік біз, кеше мыс пен концентрлі азот қышқылы. Енді мыс пен концентрлі азот қышқылы әрекеттескен кезде бізде NO2 газы бөлінеді. Ал сұйытылған азот қышқылы әрекеттесетін болса, бізде NO газы бөлінеді мыс пен, иә. Мына жерде су теңестіретін болсақ 2 2 4 4 болады. Енді қарайық. Тотықсыздандырғыш десе, біз алдында маңызды тотықтырғыштар мен тотықсыздандырғыштар жаздық, иә. Сол жерде металдар, бұл бізде тотықсыздандырғыштар болады дедік, иә. Электронды жаңдай оңай беріп жүреді.
Ал маңызды тотықтырғыштардың ішінде біз күшті қышқылдар жаздық, азот қышқылын жаздық, күкірт қышқылын жаздық кейбір, иә, кейбір күшті қышқылдар деп. Демек, бұл жерде H2O3 бізде тотықтырғыш болады. Өте сондай күшті тотықтырғыш. Енді 2,24 литр газ деген сөз, 2,24 литр NO2 газ бөлінген. 22,4 литр моль. Енді тотықтырғыштың массасы, демек мыстың массасы 64 грамм моль. Масса тең болады. Бізде 64 көбейтілген 2,24 бөлінген 2 көбейтілген 22,4. Қысқартамыз тең 3,2 грамм. Сонда біздегі тотықсыздандырғыштың массасы 3,2 грамм екен. Келесі есеп. Былай бөліп қояйын. 176 грамм екінші топтың А топшасының металы тұз қышқылымен әрекеттескенде 318 грамм тұз түзілді. Белгісіз метал дейді. Екінші А топ деген болса, демек олар бізде екі валенттілік көрсетеді. Метал тұз қышқылымен әрекеттескенде бізде метал хлор 2 қосылған екінші топ болса, ол бізде сутек газын бөліп шығарады. Реакцияны теңестірейік. Енді 176 грамм тұз қышқылымен әрекеттескенде тұздың массасы 318 грамм дейді. Енді мен металдың молекулалық массасын x деп қояйын. Мына жерде сонда x қосылған 71 болады. Енді 318x немесе 176x қосылған 176 көбейтілген 71 деп қояйын, иә. Қазір үткен қысқартуға бізге оңайырақ болу үшін тең 318x-ке тең. 176-ны мына бөлігіне жіберетін болсақ теңдеудің, ол бізде болады 142x, яғни мына жаққа минус болып барады, 142x. Тең болады 176 көбейтілген 72. Ой, 71. Мына жерде 176 көбейтілген 71-ге. X тең болады 176 көбейтілген 71 бөлінген 142 болады. Қысқартатын болсақ, 2 176-ны 2-ге бөлетін болсам 88 грамм. Енді молекулалық массасы немесе салыстырмалы атомдық массасы металдың ол бізде 88-ге тең болады екен. 88-ге шамамен сәйкес келетін ол бізде стронций. Стронций, демек ол Б жауабы болады. Келесі 19-шы есеп, ол бізде шығымға байланысты екен. Темір 2 гидроксиді, бұл сендерде тестте келді, менің сұраған оқушылар болды, иә. Темір 2 гидроксиді ылғалдың әсерінен ол бізде тотығып темір 3 гидроксидіне айналады. Яғни мына жасыл түсті тұнба кішкене уақыттан кейін бірден тотығып ферму H3-ке қызыл қоңыр түсті тұнбаға айналып кетеді. Енді мына 321 грамм, так реакцияны бірінші теңестіріп алайық, иә. 4 болса судың алдына 2 қоямыз, сонда теңеседі. Енді қарайық. Мына 321 грамм болатын болса, түзілді дейді, темір гидроксиді уже түзіліп тұр. 321 деген уже біз қолымызда алып қойған нәрсе, ол бізде практикалық. М практикалық болады. Ал бізге теориялық массасы керек. Ол үшін бізде масса теориялық ферму H3-тікі. Ол бізде 321. Қазына. Мына жерге жазайын, иә. Сіздер көрмей қала ма? Масса теориялық ферму H3-тікі 321. Енді қараңдар. 321 ол бізде практикалық. Теориялық бізде практикалық үлкен болу керек, иә. Демек оны бөлеміз. Яғни бөлігі бойынша санды табу деген сол бөлікке санды бөлікке бөліп жібереміз. То есть 0,8-ге бөлеміз. Сонда бізде 401,125 грамм шығады. Мынау заттың несі, массасы 401,125 грамм екен. Мына жерде 107
грамм моль. Көлемі 32 и 22,4 литр моль. Пропорция құратын болсақ, В 32 табу үшін ол бізде 22,4 көбейтілген 401,125 граммға және бөлінген 4 көбейтілген 107 болады. 4 көбейтілген 107 деген сөз, яғни ферма ашын алдында коэффициент 4-ке көбейтеміз 107 деген сол темір 3 гидроксидінің біздегі неде молекулалық массасы. Демек ол бізде 21 грамм жауабында шығады. Сонда бізде жұмсалған оттектің көлемі 21 грамм мешіне жете литр. 21 литр болады екен. 21 литр. Келесі, минералды судың құрамында натрий, калий, және де кальций катиондары мен хлор сульфат аниондары бар дейді. Дистилленген судан құрамы ұқсас ертінді алу үшін ертуге болатын тұздар. Енді қарайық мына жерде барлығында сульфат хлорид иондары бар, иә? Енді тек бізде мысалға барий S4 ол тұнба, және барий ол бізде суда кездеспейді. Сондықтан бұл вариант кетеді. Күміс хлориді ол бізде тұнба. Тоже бізге керек емес. Кальций S4 ол да тұнба. Барий S4 тағы тұнба. Жемболі бізде барий суымызда жоқ. И бұлар варианттардың барлығы кетеді. Сонда бізде А жауабы болады. Натрий. Натрий 2S4 та суда ерейді. Калий хлориді де, кальций хлориді да бізде суда ерейтін тұздардың қатарына жатады. Сонымен бұл кетті. Келесі. Кальций нитраты мен калий карбонаты арасындағы реакцияның молекулалық және қысқартылған иондық теңдеулері дейді. Оны жазайық. Кальций NO3 2 қосылған калий 2 CO3 ол бізде кальций CO3 тұнба және 2 калий NO3 болады. Бұл молекулалығы. Молекулалығы болады, ал одан кейін бізде қысқартылған иондық деп. Бірінші иондық теңдеуін жазайық, одан кейін қысқартылған иондық теңдеуін жазамыз. Кальций 2 плюс қосылған 2 NO3 минус қосылған 2 калий плюс қосылған CO3 2 минус. Тең тұнбаны ешқандай ыдыратпаймыз. Кальций CO3 тұнба және 2 калий плюс қосылған 2 NO3 минус. Қысқартсақ, калий мен калий кетеді. Сонда қысқартылған иондық теңдеу деген кальций 2 плюс қосылған CO3 2 минус болады. Кальций CO3 тұнба. Енді бізден не сұрап тұр? Молекулалығы және қысқартылған иондық дейді. Қысқартылған иондығы мынау, молекулалығы мынау. Біріншісі мынау, бізде үшіншісі. Сонда енді бізге осыған ұқсайтын жауаптарды табу керекпіз. Ол бізде А жауабы, мынаны өшіре салайын. А жауабы молекулалығы болады. Және біздегі Е жауабы, ол бізде иондық болады екен. Келесі 22-ші сұрақ. Натрий силикаты, натрий карбонаты тұздары ертінділері, лакмус, метилоранж және фенолфталин индикаторларында түстері дейді. Енді ортасы қандай болады? Натрий 2 силициум O3. Қандай тұздардан пайда болған? Қандай қышқылмен негізден пайда болған? Натрий OH деген сілтіден және H2 силициум O3 деген қышқылдан пайда болған. Келесі натрий 2 CO3. Натрий OH деген сілтіден және H2 CO3 деген әлсіз қышқылдан пайда болған. Демек, бұл жердегі сілтінің күші көбірек болады да, мына жердегі де сілтінің күші көбірек, мына екеуі де силициум қышқылы да, көмір қышқылы да екеуі әлсіз ғой бізде. Демек, орта бізде сілтілік орта. PH үлкен 7-ден, иә? PH-ымыз бізде 7-ден үлкен болады. Демек, бізде сілтілік орта. Сілтілік орта. Сілтілік ортада лакмустың түсі көкке боялады. Сілтілік ортада метилоранж бізде сарыға боялады.
Және фенолфталин бізде таңқы орай түске боялады екен. 22 сұрақ бойынша. 23 сұрақ. Незгі топша биметалдардың реттік саны артқан сайын артады дейді. То есть незгі топша биметалдары деген мына қатарда ғой бізде. Қазір ана өшірейін. Мысалы бізде фтор былай қарта кетеді, йод, бром, йод деп. Фтор, хлор, бром, йод. Фтор, хлор, бром, йод. Енді бұлардың реттік номері артып отыр ғой, арғы қарта, бізде мысалы 9, 17 деп. Демек, реттік номері артады. Реттік номері деген ол бізде реттік номер артса, бізде ядро заряд артады. Одан кейін төмен қаратай бізде бұл қатарда атом радиусы да артады. Және тотықтырғыш қабілетті бізге фторға қаратай тотықтырғыш қабілетті көбейетін болса, яғни ТТШ дейді, біз тотықтырғыш қабілетті артатын болса, төмен қаратай бізде тотықсыздандырғыш қабілетті артады. Яғни металдарға ұқсас, бірақ яғни металдардан төмен дегенмен йодтың тотықсыздандырғыш қабілетті немесе йодтың тотықтырғыш қабілеті фтордікіне қарағанда төменірек болады. Сондықтан бұлардың тотықсыздандырғыш қабілеті артады дейміз. Ну, енді бұлар бәрібір тотықсыздандырғыш болып саналмайды табиғаты. Сонда да сол қабілетінің просто күштерін салыстырады. Келесі 24-ші сұрақ. Біздегі тұрмыста өрт сөндіргішті жабдықтауда және жасанды минерал суларды өндіруде натрий гидрокарбонаты ас содасы қолданылады. Амин қышқылдарына тән қасиет деді. Бұл бізде 25-ші сұрақ. Бізде амин қышқылдары суда жақсы ериді. Одан кейін балқу температуралары тәтті. Ойбай, балқу температурасы жоғары және дәмі тәтті. Енді дәмі тәтті дегенге айтып кетсек болады. Мысалы глицин бар, я? Глицин. Қазір мен жазайын. Глицин. 1, 2... CoH, NH2. Глицин. Глицинді бізде дәріханаларда сатады, иә? Көбінесе жүйкені тынышталдыруға, жүйке жұмысын жақсартуға деп айтылады. Соның қарасақ, дәмі тәтті болады. Ну, амин қышқылдарының қасиеттерін естеріңе түсіргенде, бірден сол глицинді естеріңе түсірсеңдер болады. Біздегі дәмі тәтті болатын. Келесі 26-шы сұрақ. Молекулалық кристалл торлыз бар заттар дейді. Кеше ғана өттік, иә, бізде жай заттар молекула түріндегі азон бар оның ішінде, иә. Содан кейін көмір қышқыл газы дедік, қатты жағдай қатты күйінде болады дедік. Одан кейін қатты күйіндегі бізде гелий жаңағы инертті газдардың қатты күйіндегісі деп айттық, иә. Бұл молекулалық кристалл тор кешегі тақырып бойынша. Келесі 27. Фтордың басқа галогендерге қарағанда айырмашылығы дейді. Фторда бізде D орбиталь жоқ. Бос D орбиталь жоқ. Одан кейін бізде тағы не? Басқа галогендердің айырмашылығы ұсынады. Енді басқа мысалға қарасақ, не басқа нелерде мысалға D орбиталі бар. Бромда болсын, йодта болсын, бізде бос D орбитальдары бар. Ал фторда бізде вообще бос D орбиталь жоқ. Одан кейін басқа галогендер, мысалға хлор болсын, олар 7-ге дейін түрлі валенттіліктер көрсете береді. Фтордың валенттілігі тек 1-ге дейін. Осы негізгі айырмашылығы болып саналады. Одан кейін 28-ші сұрақ. Бір атомды қаныққан спирттердің дегидратациялану өнімдері, дегидраттану, яғни сусызданған кездегі өнімдері. Мысалға C2H5OH-тікін қарастырып көрейік. Бұлдан бізде C2H4 қосылған су деп, осылай дегидратациялан бір өнім түзіле алады. Немесе C2H5OH қосылған C2H5OH дейтін болса, бізде жай эфир түзіледі. C2H5 қосылған су деп осылай жай эфир түзіледі. Демек, бір атомды қаныққан спирттердің дегидратациялану өнімдері десек, онда бізде ол алкен түзіледі. C2H4 мысалы, иә. Одан кейін бізде F жай эфир, диэтил эфирі, және бізде су
бөлінеді. 28-ші сұрақ бойынша. Келесі 30-ші сұрақ. Ой, 29-ші сұрақ. 216 грамм бір валентті металл дейді. Бізде сұйытылған азот қышқылымен әрекеттестіргенде көлемі нандай-нандай азот оксиді бөлінді дейді. Енді жазайық, металл дейік. Ол бізде HNO3-пен әрекеттестірілген сұйытылған деп қояйық. Металл NO3 түзет, нитрат пен су бізде всегда бөлінеді, тек газ өзгеріп отырады. Бізде бұл жағдайда NO газ түзіліпті және су. Енді теңестіретін болсақ, бізде 4, 3, бұдан кейін судың алдына 2 қоямыз. Енді мынау 216 грамм. Мына жерде 3х деп қояйын, 3 молекула х бар, е? И одан кейін бізде көлемі 14.9, мына жерде 22.4. Енді 3х-ті табайық, яғни 22.4 көбейтілген 219 бөлінген 14.9. Ол бізде болады 324.172. Енді х-ті табайық. Х дегеніміз осы элементтің салыстырмалы атомдық массасы. 324.7 бөлінген 3. Ол болады бізде 108.2. Шамамен 108 болатын, ол бізде күміс. 29-ші сұрақ бойынша. Келесі 30-ші бізде есеп екен. 30-да не дейді? Барий хлоридімен тұз қышқылы күкірт қышқылы берген. Осыдан бізде ақ түсті барий SO4 деген тұнба алынады. Және ашқылар бөлінеді. Теңес түсіп тұр, өзде енді бітеді. 240 грамм 20% дейді. Масса барий хлоридімен тұз деп қойын таза. 240-ті көбейтеміз 0.2-ге. Тең 48 грамм. Масса H2SO4. 245-ті көбейтеміз 0.25-ге. 0.25-ге. Тең 61.25. Ен жазайық төбелеріне. 61.25 бөлінген 98, на жерде 48 бөлінген 208. Енді бізде қайсының зат мөлшері кіші сол бойынша есептеуіміз керек. Енді екеуінің жалында коэффициенттері 1. Бізде бәрібір барий хлоридінің зат мөлшері кіші болады, қарасындар. 48 208-ге бөлгенде кішірек сан шыға ма, әлде 61.25-ті 98-ге бөлгенде кішірек сан шығады ма? Әрине бізде мына бірінші жауап бойынша шығады. Демек, осы бойынша пропорцияны құра берсек болады бірден. Масса на жерде бізде 233 грамм мол. Массасы табатын болсақ, барий SO4-тің ол бізде 233 көбейтілген 48 бөлінген 208-ге. Ол тең болады 53.18 граммға шамамен. Сонда жауабы F жауабы болады. Енді осымен бізде нұсқаларымыз аяқталды, нұсқаны талдауымыз. Және де сіздерде сұрақтар болатын болса, онда маған қоя беріңдер, сұрақтарыңа жауап беремін.